Бақтымын біздің шоуменен, бақтымын көрермендермен, бақтымын резидеттермен, бақтымын, бақтымын, бақтымын. Бақтымын әзілдерімен, бақтымын қазір дедім мен, бақтымын тек қана сенмен, бақтымын, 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 бақтымын. 31-ге көз салмай қарап, күтіп отыр бізді қалың ел. Біздің шоуды бірге көруге, достарыңды барда алып кел. Жаулап алды махаббат, біздің шоуға арналар. Жаулап алды махаббат, тек сіздерге арналар. Бақыттымын тек қана сенмен, адамдардың көздері. Көрерменнің қошеметінен арзанырақ алтынның өзі. Жаулап алды махаббат, біздің шоуға арналар. Жаулап алды махаббат, тек сіздерге арналар. Тоқтат не болды мазалап, форматыңды өзгерт жаңалап. Бастасаңдаш тезірек шоуды, қайырманы айтып қайталап. Әділ кетсін қәне домалап, бүкіл елді шарлап жағалап. Бұл сөзімді естісін бәрі, қазір кетеп әділ домалап. Сіздердің көңілдеріңізді көтеріп жатқан біздің шоудың резиденттерінен жалынды сәлем! Көрермендердің ең сүйікті бағдарламасы біздің шоудың кезекті санын бастаймыз! Ал мен кеттім, келесі қойылымға өздерін дайындалыңдар. Білгендеріңді істеңдер. Білгендеріңді істеңдер. Әрине білгенімізді істейміз. Бұл кісіде білгенін істеп шығып жүрген жоқ па? Сахнаға шығатта сондай ма десе бәріміз «Ия» дейміз. Ондай емес па десе «Жоқ» дейміз. Не масқара, но? Не масқара? КВН-де тұрмыз ба? Дардай біздің шоу деген атымыз ба? Сахнаның төрінде мысалы. Сахнаның төрінде. Салихалы салдар әңгіме айтпаймыз ба? Осы үшеуінің кесірі, мына үшеуі тұр ғой, мына үшеу. Өздерің біліп тұрсыңдар. Келіп не істедіңдер мына жерде? КВН боп кетті. Масқара адам. Масқара болдық. Масқара, Жігіттер, дайындалайықшы. Міне, адам сап айтып атыр ау деп, ойпырмай ақыл тыңдамайды қазір. Тыңдамаймын. Қалай тыңдайды мен? Біз Жәкеңе не істедік айтыңызшы? Қошемет дейміз, не киеміз, соны киеміз. Міне қып-қызыл боп шықтық, жаулап алды махаббатқа. Не істедік біз Жәкеңе? Не істедік, білмеймін не істегенімізді. Адам жынына тиіп, азынан кешке шейін нервіме тиіп. Кет қалды ма не бәрі? Екеуміз ешкім тыңдап тұрған жоқ, кетейік. Жаным ау, сенен басқа менің айқайыма ешкім көнбейді екен ғой. Ойбай, енді қайт. Бараш. Мен жаңа ғана Дариғаға айтып. Бара берсе. Арамызда үлкен Жанар апа ғой, айтқанын тыңдай берейік. Әйтеуір бізге жаны ашиды ғой, қызыл көйлекті еріккеннен кигізген жоқ. Көз тимесін деді қыздарға, біз сұлуымыз ғой. Не ғой? Айтапта дұрыс емес қой, Жанар апаң кіреді. Сенем ғой жаным, сенем. Менің кабинетіме жүрші. Мен ешқашан сізді жамандаған
бар үйдің берекесі бар дейді ғой. Келін қайыненің топырағынан жаралған деп қазақ бекер айтпаған ғой. Бірақ десе де біз қазақ халқы келген келінді құрметтейміз ғой қашанда. Мына бізде кеше келін түсіріп шаңырағымызда той болды. Әлі мәресере ыдыс-аяғымыз жиналған жоқ. Енді бүгін бірінші рет келіннің шайын ішейік деп отырмыз. Көрейік қалай болады екен. Меймайналып қалды кеше тойда, меймайналып қалды. Ай, сен мына ертең екі тойды қатар берсең. Тұра тұршы мына. Ауыз қала деген. Рульді ертең берейін келінге, сосын құтылам. Бір шай құйшы, бір дұрыста, бір шай шекте, бір шай ішпейтін болдық қой, бір той, бір той. Ойпырмай, ойпырмай. Маңдайымыз бір жіпсіп, бір шай шамай отырды. Шай. Түнде ғана мен саған екі самаурын шай бердім ғой, астында көрпесі болды. Өлдің ба, Сахараның шөлінен келдің ба, кендірің кеуіп қалған екен. Мәссаған. Шай сұрасақ, мынандай сорпасы сұрасақ, өлтіретін шығар сен бізді. Ойпырмай, бірақ кеше бір шай шамадық қой, бір шай, бір. Тойда не болды? Ана асабаң тауып келген, сен тауып келгенсің саған асабаны. Бір отырып, бір жеріміз жер ескетпеді ғой. Енді бір шай іше берсем, той иелері келіңіздер, той иелерге қағазға қарап қояды. Одан басқа сөз жоқ деймін анада. Құрметті қонақтар, той иесін ортаға. Енді бір тойда той иесін ортаға. Енді тойдың иесі сен емес пе? Сен шақырмай не айдалада Махмуд шақыра ма? Әлде Ислам шақыра ма? Той біздікі боласың, бізді шақырасың. Қумашы осы сен. Бір шай ішіп не қыламыз деп қой, бір шай бір рахаттанып, шай ішіп не қыламыз бар. Құрсын, қойшы бар. Бірақ той әдемі, бірақ келген маған жазып отыр, дән риза, керемет болды деп, өзі жақсы. Ойбай. Ай, жайнадыңыз ғой кеше. Ой, не деген походка, ана туфлиді әпергенім қандай жақсы болған. Құрсын, бәрі құрсын шығар, пешенайымды шайға батырып жей алмадым ғой, жұттан ұялып. Мен туфли туралы сенің әдемілің туралы пішінәйің, не сенің айтып отқан? Бір қарасам бейті бойың ұзын болып тұрады. Бір үшінші тостан кейін бі, резкі бейті түсіп қалды бойың. Ұят емес бі, дамашы тәпшікімен ұрып жүрсін тойда, ұят бі? Аяғым ұсып бетті құрсын. Онда анадым, қыр бар ақшаға неге туфли алдырасын сөйтіп ал? Әй, ақша демекші құрсыншы ұрсты қош, алып бес жана конвертті. Күшті момент келді. Бірақ риза, елдің бәрі риза. Той жақсы өтті, қош. Жақсы. Бұл тойға жеткен де бар, жетпеген де бар. Байқа басшы, өткенде ана тойды асығып ашам деп, конверт $200 ауызын айыр жіберген ғой, білесің бе? Ей, жағын қарысқырып тұратыршы. Асығам дейсің де бәрін. Ойбай, мұна немене бірі? Мұналарын есті тұрсыз ба? Квартплатты уақытмен төлеңіздер дейді. Квартплат сал жіберген дейсің мұнау? Жынды ба? Ойбай. Бірақ әдемі не ақыпты? Әдемі шатасыпты бірақ. Ойбай. Мына есі тұрсыз ба, мына сыртына жазбапты да. Басқасында ұқсас басқаларында бар. Ойбай, мынаның қайнаты қалың. Ойбай, мынау $1000 бірақ теңгемен дейді. Ой, енді осы жерде сатырлап санап отырасың ба? Ұят емес пе, бөлмеге барып санайсың ғой. $1000 болса мен білемін кім берген. Бұл ана Астанада құда берді, құда. Ой, жомарт жігіт қой, құда деген, а? Атаңның басы. Енді кім берді? Сыртына жазылды ма? Кім берген бұны? Туша тастырып жібердің ғой. Әй, мынаны сенің кластасың ана Серік берді, мұғалім. Ойбай, қайсары қисық Серік пе? Иә. Мәссаған. Сен қисық деп қорлама. Ойбай, олардың кәдімгі жағдайы жақсы болып кеткен десеші мұғалімдердің, а? Қазір мұғалімдердің сен білесің ба, айлықтары депутатпен бірдей. Ой, Серікті бұндайын білгенде тастамайтын ба қайын ғой? Сәлем бердім. Ойбай, біз сіз мұны. Ойбай, бақытты бол, жаным, бақытты бол, бақытты бол, бақытты бол. Сәлем бердім. Бақытты бол. Бақытты бол. Бақытты бол, айналайын. Кел, айналайын. Рахмет. Балам шағалы бол, айналайын. Рахмет. Ой, айналайын. Бақытты бол. Ой, айналайын. Таң атпай. Ой, айналайын. Орныңа отыра ғой, айналайын. Айналайын. Отыра ғой. Маңдай жерге тиіп, орамалы төгіліп, айналайын. Міне. Қалай, ұйқың қанды ма, айналайын? Ой, айналайын. Ой, айналайын. Ой, айналайын. Әй, келін. Ана конвертті бер. Сосын, не сен түске дейін ұйықтайсың? Сағат түс болды ғой. Осы уақытқа дейін адам ұйықтай ма екен? Қойсаш, қайдағы түс болды? Тауық тырқатқан жоқ, шымшық шырқатқан жоқ. Жеті енді болды, үш минут бар әлі жетіге. Ойбай, айналайын, қалай? Бүгін мынадай қылып ұйықтайтын болса, ертең кешке дейін жамбасына күн түскенше ұйықтайтын шығар. Сен қой ұйықтауды ондай. Иә, мама.
Ой, ұйықтаған жоқ қой, ұйқысы қанбаса ертең қайтып тамақ жасайды, қалай шай береді саған әлі қызықсын, ұйықтасын, ештеңесі жоқ. Ұйықтамасын, келін болып келді ма, жасау керек үйге. Ай, сені... Я, мама! Әй, айдалып қана кетейін, әзілдеп жатыр ма, әзілдеп қорқып кеттің ба? Әй, қорқта бермесеш, қыздың көзі бар көп, сасқандан сәлем беріп атып, бетім баспен қадалып атыр, ұят қой. Мен ойлап қалдым ба, келін сондай қатал деп. Келіндер қатал емес, біз өзіміз көңілді отбасымыз осылай әзілдеп отырамыз. Шариатта да жазылған ғой, әйелімен қалжыңдап отыр, қалжыңдап отыр. Ой, ғой. Да, мама, сізбен енді шопингке барамыз, маникюр жасамыз. Әндеме, подружка боламыз, шопингке барамыз, маникюрға барамыз, спаға да барамыз, бірақ ақшасын өзің төлейсің. Мама! Мен бар ғой күшті түс көрдім. Қандай? Түсімде сізге пенсия түсіпті. Охо. Пенсияға маникюр жасатыппыз, шопингке барыппыз, спаға да барыппыз, представляете? Ай қарағым, сен ұйықтамай ақ қойшы негізі. Иә. Саған менің көрген түсімді айтпай ақ қояйын, шок боласыңдар. Мен цветной түс көрдім түсімде. Ойбай. Тоқал алыппын. Ана тоқал құдай-ау, кірпігі қасын жіп қояйын деп тұр ғой. Найзадай айналған кезде, ой-ой, қылыштай қай-қайып. Ай, құдай біледі осы, бұл ай, шетінен қарасы ма, осы біз келінінде жас көрінеді ана тоқал бар ғой, ой, бұл ма. Жұмысқа барып қайтайын мен. Сен жұмысың бар меді? Отыр, қайдағы жұмыс? Жұмыс тауы көрі қойында, ана тоқал алған екен, оны асырамаймыз ба, бақпаймыз ба, бәлішімен тоқалға бірдей қара деген, мінекей. Әй, келін, әй, келін, сен қалжында байтам, айналайын, қалжында байтам. Тоқал құрсын құдай. Шайын ішек, шайын алайын. Ой, бұл, келін жанан әлен бір енді, мамаңа бұлтыр айтқан шай құй деп. Сіздерге қандай шай құйайын? Енді әр жерде әр түрлі ғой. Мысал, Шымкентте кесен түбіне дейін құяды. Солтүстікте толтырып құяды. Ал шығызда холодный шай береді. Сіздерге қалай? Ой, бұл, келін деген шайдың түр-түрін біледіғаны қайсыншымыз? Айналайын. Қалай құйсаң, олай құй, тек ат-души құйсаң болды. Ықыласпен құй, бір айналайын. Айналайын. Әй, айтпақшы. Ой ба. Кеше ана, терезден ашпа деп айтып едім, суық деп қалды. Желмен жасып жүгіріп жүрін жаман еді тойда. Ой бай, оңай ма. Бақытты болайын. Ай, ой бай, бірінші атаңа бер, атаңа бер, атаңа бер. Мен бер қойтып Өзің тұсқандар келеді жа, келінің шайы деген бар ғой. Со келінің шайына келем деп отыр. Әсіресе, тұра тұрш қабыттаспай. Әсіресе, ана түрде бір қайыстай қап қара қайнаған отырады. Басқа төк қош, соған дұрыстап құй. Ақшасы көп, ана келін шайға ақшаны көп салады. Содан кейін соның қасында... Оң жағында отырады. Оң жағында бір... Сазарған бір сұржылан сияқты демін ішіне тартқан бір қатын отыратты. Өз аппақ әдемі қатын. Осы сазарғаны безерген мен тұсқарып шығар сол. Тұрат шайш, мен атын айтқан жоқпын. Атын айтпайсың бені. Сенің әпкен салтанат. Соған дұрыстап құй. Оның ақшасы көп емес, бірақ өсектеп кетеді. Ой бірма, жүрген жерінде шөп шықпайды ғой. Қалай құйдың, суып кетті, ашып кетті, түшіп кетті, бәрі әңгіме содан шығады. Соған аузын жапшы дұрыстан. Дұрыс, дұрыс, бір жағына дұрыс айтасын соның көңі. Мама, оның ақшасы көп сияқты. Көп па? Ақшасы құрсын әңгімесі, тілі де өсегі де көп әңгімесі. Километр. Ал қалған қонақтарға ше? Қалған қонақтарға жаңа не дедің? Холодный чай дедің ба? Соны құя сал. Енесімен осай жақсырат, бар ғой? Ай, ойдап айтам. Дұрыстап құй құрсын. Бәлесінен зәлесі жағы. Ат-души құйшайш? Ып-ыстық қылып қалуд не деген? Мама, ал не ана? Келін шайға түскен ақшаға не істейміз? Не ғой? Үй саламыз. Үй саламыз, содан кейін маған сол ақшадан, шайдан түскен ақшаға машина алып береміз, сіздер құдай бұйыртса. Мә, сонда келін шайдан соңшы ақша түсе ма? Жоқ, өзімізде қосамыз ғой, мен бір 30-35 миллион қосам ғой берді сақ. Ай, машинаны ал алмайсың ау. Содан кейін айтпақшы, міндет түрде 5 килограмм қант алайық. Ай, машинаға жетпейсі қанттыға қайдан жетеді қантқа, үй алсақ жарайды сол. Ай, әңмен қысқартындар, қайтесіндер. Бүгін үй жинау керек.
А мен жинап қойдым ғой, мама. Онда ана кеше қол орамал кірдің бәрін жуу керек. Жуып қойды, мама. Шкаптың астын сүрту керек. Сүрт қойдым, мама. Ой, жаным, әне. Сонда мен. Әй, айналай, молодец. Мен сияқты ширақ екенсің, ә? Қашан үлгеріп жүрсің? Енді келін, ененің топырағынан жаралған дейді ғой, мама. Мен де сіз сияқты төртте тұрып, ой, төртте жатып, алтыда тұрамын. Әй, көрдің ба? Ай, содан кейін ана біздің ана балаға кішкене мына түннің ортасына бір қарап қой. Өзі бір ерке тотай болып өскен бала ғой. А, үш пе, төртте ма бір йогурт жейді. Йогурт, иә, жей береді ол. Неге йогурт? Неге? Білмеймін, бас таңертең төртте йогурт жесең кайф қой. Әй, болды, әңгімені қойыңдар. Мына үй жиыстырып дайындалайық. Қонақтар келеді, жүріңдерші. Ана салтанатқа байқа, салтанат апаңа байқа. Ал дастарханымыздың байлығын берсін, үйіміздің қайырымын берсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын деп негізі папа айту керек, батаны. Қайырсайшы, енді саған айтып жатыр ғой. Ал келінің айтқаны келсін, қосылам аумин. Осы саған неше... Бара бер. Бара бер, айналайын. Бақты бол, айналайын. Бақты бол. Бақты бол, айналайын. Бақты бол. Ой, айналайын. Бақты. Осы саған кезірек айтам. Бір барда таптап ал деп. Е, таппаймыз ғой, бақты. Кеше ана істеген тойды алып қой, әйтсе. Енді ойбай, адам жоқ үшін алысқа кетпеші жаным, жанымнан. Ренжісең де сен мейлі, ашуланба сөнбейді жалын, жалынан. Бар сұлулық табылған, жаралғандай лағылдан тұнық көздеріңде. Өткен десіп сағымнан, сені қатты сағынған едім. Сезбедің бе? Алысама, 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 алысама. Өтінем алысама, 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 алысама. Әйлімісің, айымысың, әлде жібексің. Өзге жанды тербеме, келіп кірші кеудеме мендік жүріксің. Сүрінгенде тірексің, әсіп сені тілекшім таба.
сонымен, достар, барлықтарыңыз ауылда өскенсіздер ғой, ауылда өскендер бар шығар. Естеріңізде болса, ауылда екі ақ жағдайда қашатынбыз. Ол қандай жағдай? Біріншісі, ит қуған кезде қашатынбыз. Екіншісі, участковый қуған кезде қашатынбыз. Қазір тамашалайтын көріністеріңіз участкілік бөлімде болған оқиға. Тамашалаңыздар. Да, Көкталауының участковый Айтуха Байтуха тыңдап тұрсызды. Алло! Да-да. Алло! Да. Жоғалды! Не жоғалды? Тапшықымның екінші сыңары жоқ. Тапшықымның екінші сыңары? Сол жағы. Сен, брат, бізге неге звондап тұрсын? Сен үстеш, ескалыңға шықта просто еттізді, и все. Итті? Иә, сен ауылда тұрасың ба негізі? Иә. Болды ғой, онда есік алдына шықта просто еттізді, еттен басқа кім алып кетеді екінші сыныпты? Қызықсыңа. Участковыйға звондап үйтіп қой. Болды, болды, брат, рахмет. Аха. Ёлы-май, кешіңіз, кешіңіз. Хастер, ёлы-май, айтпаш. Хастер, мына кел. Осын істеп қоймайсың ба алдында сан? Білмеймін ғой. Қайда жүрсің? Ха? Қайда жүрсің? Ой, таңғы асым ішіп келе жатырмын. Таңғы ас? Иә. Кешкі алты болды ғой сағат. Просто мен кешкі асты таңда ішемін да. Сосын не тірлік бітірдің? Не тірлік болғанда пароход ұстап алдым ғой. Сонымен? Қалтама 5 мың теңге салып жібере салдым. Қараш. Нан не оған, көзге? Плотна кетті. Қой өңіш. Айтсайшы. Қой өңіш, айтты қойш. Не болды? Кешетінде кетті бар жатқан. Қапқараңғы тастаран біздің көшеде білесің, свет жоқ қой. Біреу тұр екен, байқамады. Сөзін? Білмейм, қара кейінім аған ба, білмейм айтыр. Сөйт маған бейдет. Бір әшке ақша бар ма, деп қой, там қапқаран қой, көріп тұрған жоқ. Смесілі, кім ақша, қандай ақша? Деп қаным, пасыр-пасыр, басталып кетті. Сөйме? Сөйт, жаңа көзіме дың қытқызды. Мен де бұң қытқызды, сөйп кетіп қалдық қой. Серьезді ма? Е? Түнде? Түнде? Мәе, сан байқа жүрмейсің бе? Жаман бұл, мұна қызы екен. Салам, салам, папам. Салам, атса. Сау Кеше, магазин қасын тұрған ғой, сосын бір жігіт өтіп баратыр екен. Сосын енді біздің ауылдың братишкасы әзіл түсінетін шығар деп ойлаған ғой. Братишка бергеш деген ғой. Ақша берш деген. Прикинь, төбелесе кетті менімен. Серьезно? Енді былай бір удар кеттік көзіне енді. Ойыншы? Качок жігіт не олды? Болды, болды, тауып береміз ғой. Тауып береміз, бара беріңіз өзіміз, тауып береміз ғой, табылған сияқты ғой өз. Жақсы, жақсы, рахмет. Точно ма? Иә, тауып береміз бұл. Давай, давай. Оған сүйде. Юмай, мұнау ма? Чему? Надан таяқ жүрсің бізе? Түй, мен түнде бәс ана орбатыңызды жұмсақ жерге тетті қолым жүре. Одар қайтып өзіме келді, сөйтсем мұнау екен ғой, құшақтасып қолымды, бейіл әдем екен де. Қақтан білемін, нанды жүгіш кешекті бізді қақтан жүрдік қолымды. Сосын кеше тойға неге кемедің сен? Кеше тойға барамын, тірліктер шық болды. Сен қуасын өз тойына кемеген, әйен жалғыз өз өтті ғой тойда. Біздің тойда айтып атысыз ба? Сен өз тойына. Кеше біреу ана біздің трассада жылқыға қақ кетті ғой біреу. Сосын? Машиналардың бәрін тоқтаттым. Бір машина тоқтатқан болды, сөйтсем әкімнің баласымын деп қояды. Сосын? Әкімнің баласы екен, байқамаппын өзін. Багажникті аш деді. Ашты багажникті. Сөйт, кірдім багажниктің ішіне. Сосын? Жап дедім сосын багажникті. Ауылдың шетіне дейін апарып тастады мен. Байқамай қалыппын, әкімнің баласын тоқтатып қойыппын да. Жаяу келдік, әрі үлгердік қой өзім. Анда мында бет алып жүре бересің сен олан. Осы форманы бар ғой, форманы бет алып кие бермейсің. Алдында көшеде кетіп бара жатсам, есік алдында қора тазалап жатсын. Клубқа кірсем, осымен билеп жүрсің. Содан кейін ғой бізге мынау не серьезно қарайтын ауылдың жігіттері, ауылдың халық. Премия түссе аламыз деп отырып қой, премия қашан түседі? Қазір звондап отыр ма? Премия десең, телефондар шырылдап қалады да. Қас.
Ага. Қаз срочно. Ага. Келем, келем, келем. Все. Эй, мам, тревога түсіп отыр жақтан. Тревога? Тревога. Қатыңыз звондады ма? Не, сол ма. Эй, ісік. Мен қаз келем, мен келем деген шешем мына жерде кішкене ыңғайластырып мына жерге біреу арыз жазыпты заявление. Сыйыр дей ма, сыйырдан бір заявление келіпті. Соны қарашы. Сыйырдан? Иә. Сыйыр заявление жазып жүр ма? Сол ғой. Біздің ауылды сиырларды заячик болып кеткен ба немене? Сол, соның барлығын қара, жұмыстың бәрін бітір. Мен келем дегенше мына шапорка кішкентай, қасына здание қоста кірпішті қалап, тағы бір здание қос. Сосын бұйырса ерте анау әйел не қабалды қо. Бала босанғаннан кейін баланың тойын жаса, сосын мен шақырасың. Давай, бүкіл жұмысты бітіріп қойсын. Не ма? Қашан келесің сен? 2 сағаттан кейін бұйырса. 2 сағат. 2 сағаттың ішінде үлгере алмаймын ба мына тірліктің бәріне? Че, давай. Че, хабардамыз. Сіз 15 минуттан кейін келем, жарты сағат сайын қазанды қозғап тұр дегендей болдыңыз ғой. Жұмысыңды істе, лан. Болды, болды, істеп жатыр. Мына қағазды. Мына жынды қайырашы, тағы арысып тұр мына. Ойбай, ужас! Ұрлап кетті! Кім? Не ұрлады? Ұрлап кетті! Кім, малыңызды ма? Қайдағы мал, қызымды ұрлап кетті, жігіті! Дұрыс қой енді мал. А, окей. Осы аршы. Қызыңыз алып қашып кетті ма сонда? Иә, жігіт алып қашып кетпеш. Болды, болды. Не ма? Жасы қаншада еді? 29-да. Жас қызым бар ғой. 29-ды неменеге уайымдап отырсыз? Арыз жазбай қойыңыз. Пилотта отырып тұрғансыз. Қайда кеткен, а? Не деген бәлесің сен, а? А? Ана болу оңай ма? Басымды артта қағаз бер, әкел мен, арыз жазайын. Қағаз жоқ, қағаз жоқ. Россиядан келмейатыр қазір қағаздар. Қағаз жоқ болса, қазір бетіңе жазамын сені, түсінің ба? Бол, бер, арыз жазамын. Жазбай қойыңыз деймін, ертең немере сыйлайды қайта, шөбере сыйлайды қойсаңшы. Қой шайналай, басымды ауырып тұрса, отырайын енді, солар улап шулап, басымды ауыртпашы, арыз жазамын деді ме, жазамын, болшы, берші де сіз қағазыңды. Жоқ, қызыңызды кім алып қашып кетті? Таныс адам ба? Ой, ана ауылдағы ана қыңыр қанат деген бар ма? Соның баласы ғой. Ө, қайта қуанбайсыз ба жеңше? Қуанбайсыз ба? Қыңыр қанат, олар бай ғой, білесіз ба? Ө, 1000 жылқысы бар, 50 сиыры бар, 2000 шақты қойы бар олардың. Қайта қуанбайсыз ба? Немене мен қуанам? Ә, ертең сол 50 сиырын, 1000 жылқысын менің қызым сауып жүреді ғой, бишара болып. Ой, уайымдамаңыз, олар бай ғой, олар сиыр сауатын, есік алды сыпыратын, үй жинайтын роботтары бар олардың. Бай ғой. Ішінен бар ма? Роботтары бар. Қайдан алдырған? Сіздің үйіңізден алып қашып кеткен ғой. Сен менімен ойнайын депсің мені. Әкел қағазыңды, бал, арыз жазам. Жоқ, не болды? Арыз, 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 арыз деп. Сәл неғызаншы, сіз икемге келсеңші. Икемге, келмеймін икемге. Ей, олардың ертең сіз қалың малға қанша беретінін білесіз. Қанша бермекші сонша, қойшы айналайын. 15 миллион береді. 15 миллион береді қалың малға. Теңгемен ба? Конечно, 15 миллион теңге. Олар алдыңғы бірінші келін білесіз бе, үлкен үйіндіріңізге 10 миллион берген ғой. Қазір доллар қымбаттады ғой, білесіз ғой, ертең 15 миллион. Қайта арна аппаратын затыңызға 3 миллионнан затқа жұмызды, қалған асыңызға басып алып, деп отырасыз. Е? А, миллион да? Әй, онда барған жеріне тастай батып судайсыңыз. Жазбасам, жазбап қойын. Әй, ақша дегендерден. Дұрыс қой? Ертең, бірақ қызыңыз робот болайын деп тұрды ертең. Ай, робот болса өлмейді, не бопты? Жұққан осы жасқа жеткенше әлі робот болып. Ештеңе қылмайды. Әй, 15 миллион өлтіріп барады. Ау. Қой, мен кеттім онда. Аналар қазанда кешірім ба, бірге. Айтпақшы, не Россиядан қағаздар келеді, арыз жазбайсыз ба? Әй, жоқ қой, жазбаймын. Басқа жазатындар болса, соларға бер. Әй, мен үйге кеттім, жарай ма? Болды, қуғыншыға дайындалыңыз. Ешкімге айтпа, мен келдім. Бақытты болсын, бақытты болсын. Иә, ешкім естімесе, қанат қыңырға айтып, арызға келді деп жүрмеймін. Жоқ, үйтіп айтпаймын ғой, жүріңізші. Түсіндің ба? Әйтсе 15 миллион әкелінсе, құдағи қаршы жасты деп, тағы бірдеңе нетіп жүрем. Давай. Мыналар не ғып отыр? Не айналайындар? Сендерге жанашып отыр ғой тағы. Қалайсыңдар? Жақсысыңдар ма? Отырыстарың жайлы ма? Бүгін мейрам ғой сендер, босатасылайш. Құрсыншы, елімізде қылмыс болмасыншы. Давай, вперед! Так. Қыңырбай жібердің, қанатпай жібердің, аналардың арасында мақұш. Кеше жылқыны қаққан босат жібердің ба? Тоқта, Thank you.
Қалай шаршаған жоқсыздар ма? Шаршамаңыздар. А? Шаршадыңыз ба? Шаршамаңыз. Қалай көңіл-күйлеріңіз бәрі дұрыс шығар? Үйдегілер аман есен ба? Жақсысыздар ма? Анекдотқа қалай қарайсыздар? Мен білесіздер ғой, шыға салып бір анекдот айтатыным бар, иә. Екі жақ соғысып жатқан ғой, немістер мен жаңағы. Совет әскері де. Қазақ солдаттары мен неміс әскерлері соғысып жатыр дейді. Екі жақ айтысып жатыр дейді. Ауызбен соғысып жатыр дейді да. Бізде бір неміс бір минутта пәлен тірлікті жасайды. Қазақтарға ойшы көп. Бізде бір қазақ солдаты 10 немістің қол жұмысын жасайды бір сағатта. Бізде бір неміс 2 сағаттың ішінде бір тракторды құрап тастайды. Қазақтарға очередке қап. Бізде бір қазақ бір қойдың етін жеп қояды. Не өжелей, сенбейміз. Жүріндер, сенбесеңдер деп ротаға кіріп барып, қабанбай, мен бір қойдың етін жей аласың ба? Не болды? Жесең соғысқа қатыспайсың, ауылға қайтарамыз деген ғой. Жарайды деп қойды сойып, қойдың етінің бәрін котлет қып келген ғой, котлет қып істеген да қойдың етін бәрін. Шара-шара леген-леген котлет қабанбайдың алдына қойған. Қабанбай жеп атыр, жеп атыр, қабанбай же. 4 котлет қан кезде тоқтап қапты қабанбай. Қабанбай же, же. Қабанбай же, же. Сіз қабанбай деп атырсыз. Бұлар таң жеуін жеймін ғой, қойдың қасына келесіңдер. Е, қойдың етін жеп қоятын қазаққа. Құрметті көрермендер, эфирде біздің студия бағдарламасы. Әдеттегідей біздің студия бағдарламасының ережесімен тағы да таныстыра кетейін. Біздің студияға еліміздің танымал жұлдыздары, блогер, вайнер, жайдарманшылар, әншілер келеді. Сол әншілермен біз импровизациялық ойындар ойнап тұрамыз, өздеріңіз білесіздер. Олар қандай ойын екенін өздері білмейді, олар үшін ол ойын сюрприз болады. Ал осы бағдарламаның жүргізушісі мен әдеттегідей ұлан. Ендеше қарсы алыңыздар, бүгінгі біздің студия жобасының қадірлі қонақтары, елімізге белгілі эстрада жұлдыздары Азия тобы. Қарсы алыңыздар! Вау! Анчики! Ассаламу алейкум! Аға жан, қалайсыздар? Әні? Қош келдіңіздер! Қалай, көңіл күйлеріңіз қалай? Чаунларға, чаунларға. Ал, жайғасайық. Азия тобы, құрмет, қошемет. Қалайсыздар, ағалар? Жақсы, аға. Жағдайларыңыз қалай? Үй іштеріңіз, бала шағаларыңыз, барлығы жақсы шығар. Жақсы. Ағалар деп бастаған бардым осыл. Дұрыс пен, аға болды. Рахмет. Басқа не жаңа алып қалатыр? Тып-тыныш. Тыныштықтың символы болыңыз. Творчествода не жаңалық болып жатыр? Творчествода енді мына шынында да көрінбей кеттіңіздер ғой деп сұрайды да енді көбінесе. Иә. Жұрттар. Көрінбей кеттіңіздер. Көрінбейтін көйлекті қайдан алдыңыздар? Соның өзі. Бейбіт заман келсін сосын көрінерміз деп отырмын. Иә. Тамаша, әдемі алда Құдай қаласа сіздерден керемет хиттар күтеміз. Сіздер жалпы қазір көп әншілермен бірге қосылып ән айтып жүрсіздер. Айтқан біз. Айтқансыздар. Сол әннің бәрі деділ қит болып кетеді. Өздеріңіз жеке шығарамай қалдыздар ба? Не болды өз? Жоқ, сол негізі тақырыпты өз арамызда қозғағанбыз біз. Шындарда бөле жегенше, өле жегенше, бөле же демекші, әйтеуір бір нәрсе шыға келсе. Өле жегенше, бөле же деген мақалды естіген бірі бөлесін жеп қойған ғой. Рахмет. Жалғастырамыз. Біздің сұрақтарымыздың көбісі астарлақаттан алынған. Аға, Ринат аға, сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Ең суыққа шыдамды құс ол қандай құс? Пингвин құсқа жата ма? Пингвин? Қателесесіз, ең суыққа шыдамды құс ол акарашка. Акарашка. Біле жүріңіздер. Жай әзілдеп жатқан ғой. Енді бізге келген қонақтардың, иә, бізге келген қонақтардың басым көпшілігін біз импровизациялық ойындар ойнаймыз. Қазір сіздердің қолдарыңызға мынандай керемет табличкалар таратып беретін боламын. Әр қайсыңызға бір-біреуден иә және жоқ деген сөздері бар. Қазір жауаптарыңыз бірге сәйкес келе ме, сәйкес келмей ме, оны бірге көрермендермен бірге
анықтайтын боламыз. Сіздерге сұрақ қоям, тек сол табличка арқылы жауап берулеріңізді өтінем. Сау, ойынымызды бастаймыз. Азия тобына құрмет, қошемет жасайық. Ал кет, я немесе жоқ. Азия тобы жалпы әйелдерінен қорқама. Я десеңе жоқ. Сәл ойланғаныңыз. Жоқ, мұналар бейтіп қалыпты. Сәл ойланғаныңыз. Мұнда кеп қылтты олар түкен. Ал Тоқаевтан ше? Ойбай. Әзілді батыр, мана Жомарт Тоқаев деген футболист бар ғой, соны айтып отырмын. Yeah, yeah. Біреуге заявление жазып көрдіңіздер ме? Тамаша, әдемі, нағыз еркектер. Сіздерге біреу заявление жазған ба? Тап-таза. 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 Өздеріңізді мықты әнші ретінде санайсыздар ма? Әдемі. Мен әдемімін ба? Иә десеңе. Рахмет, бағдарлама аяқталды. Сіздермен бірге болған Азия тобы, құрмет, қошемет! Болды, қайта беріңдер. Әзілдер жатыр, келесі сұрақ. Тойға заказ алып бармай лақтырып кеткен кездер болды ма? О, бір яшық қалама деп ойладыңдар алады. Жа, ондай жоқ. Шетелден ән ұрладыңыздар ма? Болды енді. Жайлап, яны бейт, жай. Жай бұрдыңыз. Келе жатыр дейсіз ғой. Үш адамға концерт берген кездеріңіз болды ма? Үш адам... Сіз өзіңіз беріп жүрген шығарсыз бәлкім. Қай концертке барушысың біз сіз? Қай жаққа концерт қойшысың шығарсыз? Оны бетейші десең. Тамаша әдемі. Фонограммамен көп ән айтасыздар ма? О! Шындық. Мойындағанда ерлік қой. Біздің шоу сіздерге ұнайды ма? Тамаша әдемі. Үлкен рахмет, мың алғыс. Біз бұмен ойынымыз тоқтаған жоқ. Қызықтар басталады, енді басталады. Енді басталады. Кеттік. Келесі ойын. Арттарыңыздағы экраннан бір сөз немесе бір заттың суреті шығады. Ал ол туралы айтылмайды. Сіздерге сұрақ қоям. Жауап беріп отырсаңыздар болды. Қарама өректі. Ол нәрсе айтылмайды сіздерге. Қандай зат шығып тұрғаны? Артқа қарамауларыңызды сұраймыз. Бірінші мына сөз. Қалай жауап береміз? Үшеуміз бір дейміз. Кез келген жауапты айта берсеңіздер болады. Ақылдас жауап берсеңіздер болады. Жалпы бұл зат барлық әншіге керек. Аттарыңызда шығып тұрған нәрсе, жазылып тұрған сөз. Ал сіздер бұл затты қолданасыздар ма? Бәріне керек дейсің ба? Микрофон ба? Жоқ, айтпайсың. А, айтылмай. Ол айтылмай. Может, микрофон болу мүмкін. Может, ми болу мүмкін. Ал, может, фингал болу мүмкін. Ал, сіздер ол затты қолданғансыздар ма? Мен әншіге керек зат болса қолданған шығармыз. Әншіге керек зат болса, е? Қолын қойды, әйтер, не бар екендіңіз? Сіздер арасыз қолданған сөзіңіз. Мен соны ойлап тұрмын, әншіктен шығып кетейін бе деп тұрмын. Үйдегілер біле ма ол затты қолданатындарыңызды? Мыналардікі біледі десе тұр. Екі білмейді әлі. Бұл затты біреуден ұрлаған кездеріңіз болды ма? Мен бір рет ұрлағанмын, иә. Ұрлаған кездеріңіз болды ма? Жалпы ол затты жақсы көресіздер ма? Ол сен кездеп тұрып па? Мен қалай ол? Ән емес па? Жоқ, ол заң. Әншіге керек зат болса, оны да жақсы көреміз ғой. Қайтып көреміз. Қайтып. Бұл затты бұлар сүйеді. Сүйеді. Сүйеміз деп айта алмаймыз ба мүмкін? Ай, сүйіп қаласыздар ау. Жақсы болып тұр ғой. Егер ол зат болмаса, жылауларыңыз мүмкін ба? Не болсын? Жылауларыңыз мүмкін. О, ақшаны айтып тұрған жоқ. Жоқ, жоқ, енді. Білмеймін енді. Қарауларыңызға болады, біз мына
тақырыпта сөз қозғаған болады. Монограмма. Монограмма. Я біз я деп айттық қой жаңа. Алдыға қараңыздар. Иә. Келесі сұрақ. Келесі зат. Алып кеттік. Көрейік. Кім қалай жауап береді? Бұл нәрсе сіздерге керек па? Керек. Керек емес ау десең. Маған керек лично. Керек па? Керек па? Бұл затты ұрлаған кездеріңіз болды ма біреуден? Мүмкін. Милиция! Мүмкін. Мүмкін. Жақсы көресіздер ме? Жақсы көрек па? Иә, иә, жақсы көрек. Жақсы көрек, жақсы көрек дегенбіз. Жақсы! Құнығы бөліп бар атарда. Ақша қосылды. Қай жерде қолданасыздар? Енді керек кезінде қолданамыз. Керек кезінде. Тамаша, сіздер пасти таптыңыздар, қарасаңыздар. Ақша. Кішкен күту керек еді, Ерболды айтайын дедім бар. Келесі, артқа қарамаймыз. Келесі сөз, алып кеттік. Бұл зат енді біреуге керек, біреуге керек емес. Ал сіздерге керек шығар? Ерболға керек қатты. А, сізде жетеді ғой. Жетті ғой. Жетеді. Ракет сізге? Мен Ерболдан алам. Ерболдан алады, әдемі. Ұрлағансыздар ма бұл зат? Ұрламағамыз ол. Мектепте қолданғансыз ба, Ракет? Иә, иә. Қолданғансыз? Иә. Қанша күн көрдіңіз? Жетеуін көрді ау. Жетеуін. Кімдердікін көріп жүрсіз? Аятсыз. Аятсыз налар. Қызық нәрсе болып тұр. Мен бұл нәрсе керек дегеннен бастап қорқып ем. Да. Керек па? Керек, керек. Мүмкін дей салайық енді. Жақсы көресіздер ме? Енді оны айта алмаймын. Ерболға жақсы көреді деп. Ерболға да жақсы көреді. Ерболға жақсы көреді оны. Экранға қарасаңыздар болады. Кітап. Точно. Құрмет қошемет жасаңыздар. Өмірде неден қорқасыздар? Бұл негізі бір сондай бір фобияларыңыз не жалпы? Серьезный сұрақ па бұл? Серьезный сұрақ, жай ғана. Қалжың не араласы емес пе? Әйелдеріңізден басқа. Мен басқа еш нәрседен қорықпаймын. Жақынның жануарлардан. Вот соған жақын. Ой, жануарлар тек қана жылқыны ғана жақсы көремін, қалған ана ит, мысық, бәрін. Мен жыланнан қорқамын. Жыланнан? Мен Ерболдан қорқамын десең. Бір-бірімізден қорқамыз десең. Жалпы жыланнан. Сіз жыланнан қорқамын дедіңіз ба? Жалпы жыланнан, иә. Жалпы жыланнан қорқатындар бар ма? Бәрі қорқады. Бәрі қорқамыз. Негізі түсі суық қой бәленің, ә? Бәленің, иә. Ендеше ортаға жыланды шақырайық. Жылан! Жылан келсін ортаға! Құрметті ағалар, мынақтан бастай бермен саған. Бүгін фобияны жеңетін күн, сондықтан да жыланмен от души билейміз. Фобияны жеңуге тырысайық. Маэстро музыка, кеттік бір билейікші жыланмен. Бар ма? Жыланды ауыстыра. Давай, бірекі сіздің мойныңызға тағы. Бергел, я. Давай, мана жыланды алыш. Алатын адам бар ма? Ойбай! Ойбай! Ойбай, мен ойлаған бұл әшейін ұстай жылан жерді. Ойбай, терісі ұстай. Жақындаңызшы? Мойынды қысыватыр. Тоқтандар, тоқтандар. Мүмкін ажал келген шар көрем. Ойна айтам, ойна айтам. Ойна айтам. Былай қалай. Ағамдар. Жақындаңыз? Жақындаңыз? Мен жақындайын. Жақында бір ұстап көрсеңіз олар. Жоғары кетті. Жоғары кетті. Ойбай. Қысыватыр деме ойын. Ананы бір жерге ыңғайлаймыз ау деймін. Иә. Егесі қайда? Егесі қайда? Ринат аға.
Ринат аға, енді фобиямызды жеңетін күн ғой, давай бер жақтаңыз. Білмей ма? Бер жақтаңыз. Кім? Мау қысып қалатыр бойынды бар ғой. Просто жәке, жәке қатты қыспаңыз. Е, бойын, тиісмеші қазір. Сақ көріңіз. Қысып жүреді қазір. Қойсыншы. Ринат, қыспайды. Жоқ, өзім алып көрейін десем жаман, несінен қорқып отырмын да? Өзің ғой. Қатты сығып апты ғой. Қатты сығып апты ғой. Ей, тоқта, ей! Уф, кеттің. Ринат аға. Қолды ұстап алған. Жоқ, мен болды ғой, ерболдан көріп көрсеңші. Ринат аға көріңші. Ау, ойлаңыз. Қолдына жақындатып, басына не ақсаңшы? Тістемей ма? Маэстро музыка! Раге! Тістеп алды ғой мынау, е? Тістеп алды ма? Қарасай ұлан, е? Тастап алсай бұны. Серьезді айтып отырмын сен мынау деп отырсың. Серьезді салған сияқты. Мен қарасай. Е, қандай жылан алдырдыңдар есендер? Жоқ. Те, мынау тістеп алды ғой, ұялмай, е? Серьезді қарсасай ма, ойын ойын мен, е? Ана, тістеп алды ғой, қанап отыр ғой мынау. Ей, сендер. Е, сендер қызықсыңдар, да тістеп алды ғой натуре. Е, Ғайля, не, что за серьез, что за режиссерство мынау? Басқа жылан алып келмейсің ба? Қауіпсіздік шаралар қарастырмаған ба мұны, ола? Әй, әй бала! Әм, мұна жерім жаман тістеп тұғы, е? Қауіпсіздік шаралар қарастырмаған ба, еш? Жын түсіндар ма, шағып алды ғой, е? Қақтан ақ көйтіндер жыланды? Я, медиктер шақырыңыз, медиктерді. Медицина. Нағарасы. Жоқ, андай, мен айтқанда бағана бір кәдімгі асыранды жыланды ақ көйтіп, түсі көрініп тұрды да? Ей, мынау. Жоқ, несі жоқ па, әйтеуір оларына тістеген мынандай несі жоқ па? Көгеріп отыр қол. Е, сендер ма, қандай жылан алып келгенсіңдер? Кәдімгі несін үйренген тойға шығатын ба, бірдеңе алып келмейсіңдер ма? Келсеңдерші, біреу бар ма мына жақта? Е, шақырсаңдаршы медиктерді. А, көз бозарып отыр ғой. Көз бозарып отыр ғой. Қандай жылан еді? Қандай жылан еді? Не істейміз енді? Қандай жылан алып келмейсің? Жылан алып келмейсің, нормал. Я мына шақырған кезде сәл ойлану керек қой ше, негізі. Қауіпсіздік шаралары ма, соны медиктерді ма, бір нәрселерді шақыра салғаны. Ол жоқ емес, ана тістеп алды конкретті қол қан. Жоқ, көгеріп отыр ғой қол. Жоқ, оған кім жауап береді негізі? Е, сендер жын түсіндіңдер ма? Қарау керек. Бас айналып көзіңді бозарып отыр ғой тұр. Жоқ, ол болмайды ғой олай. Жоқ, ұлан оның өзіне жауап беретін адам шығар анау жаңағыда. Медицина қызметкерлері немесе қауіпсіздік шаралары барлығы болу керек қой, оның барлығы сіздер шақыр, оның ұйымдастырғаннан кейін. Бәрі нормально, братан. Ренжімеңіздер. Айып етпеңіздерші енді. Жоқ, айтпайып енді медицина қызметкері немесе қауіпсіздік шаралары болу керек қой, бұндай нәрсені олып солып жасай салу болмайды ғой негізінде. Ойлану керек сәл ол үшін. Жоқ, бұл жерде кім бұған кім жауапты негізі? Сіз маған жоқ, кім жауапты бұған деймін? Жоқ, ол кім жауапты деймін да бұған. Дүние маған айтып отырсың. Кім жауапты деймін? Жауапты адамдар артта жүр. Шақыр бар онда ол сол. Шілік үйтіп ондай кісілікті көрсетіп. Ей, жай жай сөйле бауырым, тоқта. Кісілік емес. Сен сәл қой, жай жай бол, жетер. Не болды? Жауап берсің. Қауіпсіздік шаралары. Сосын кейін сөйлесек. Жара, жара, жара. Мен жауаптымын. Жара, жара. Соңын бітіресің, соңын бітіресің. Жауап бер. А, соңысын. Кешіріңіздер, кешірім сұрайын адам. Ей, жауап. Иә. Құрметті біздің шоудың, біздің студия бағдарламасының тұрақты көрермендері, баршаларыңызға үлкен рахмет. Біздің студия осымен өз мәресіне жетті. Бізде эстрада жұлдызы Азия тауына құрмет, қошемет!
сен дегенде ән күй болып төгілемін. Сен дегенде жерге гүл боп егілемін. Сен дегенде көктемнің алға жауына боп қара жерге су болып себілемін. Сен дегенде көктемнің алға жауына боп қара жерге құжат жасатайын деп барып 2 сағат тұрдым. Содан кейін құжатымды алып сонға барсам, дұрыс емес дейді. Осы мен бар ғой, кейде ойлайым. Мынау банктың, сонның, еговтың қызметкерлері бір қанішер, вампирдің ұрпақтары емес пе екен деп. Кім білет? Мүмкін солай да шығар. Сендерге ешкім ұнамайды. Сендерді ешкім адам санамайды. Сендерге ешкім рахмет айтпайды. Сендерді ешкім елемейді. Өйткені бұл сендердің жұмыстарың. Соннан бір сұрақ қойсам бола ма? Қоя бер!
А, мына бізге соңға клиенттер келеді ғой, өз жұмыстарын бітіріп алып, сосын бізді жамандаса не істейміз? Сендер сондай ауыртпалықты көтеруге дайын боласыңдар. Ешкім сендерге рахмет айтпайды. Сендердің жұмыстарың сал! Тағы да бір сұрақ бар еді менде. Тағы да бір сұрақ бар. Қоя бер! Мына жеке куәліктің артындағы сандар неше адамға ұқсайтын жайлы ақпарат емес екен, қалай айтуға болады? Ол құпияны ешкімге айтпа! Мен ол құпияға сенемін. Бірақ... Өйткені мен 6 адамға ұқсаймын. Бірақ ол олай емес қой. Жаб аузыңды! Банктен сұрақ бар ма? Бар. Суббота күні банк түске дейін істейтін қалай түсіндіруге болады? Оны ешкімге айтпа. Тек талонды көрсетсең болды. Мұй ашып өзі кетеді. Ал зейнеткерлерге банкоматтан ақшаны шешуді қалай үйретуге болады? Зейнеткерлерге бірақ банкомат ашық қой. Бәрі очеркте тұрсын. Екі адам қалғанда ақша бітіп қалды дейсің. Сосын сорғайынан зейнеткерлер үйге қайтсын. Мүмкін бұл приколды зейнеткерлерге ұстамай ақ қоярмыз? Жаб аузыңды! Онсыз да пенсионный фонд істеп қойған оны. Тыныш тұр. Бәрін қорлау керек. Бәрін қинау керек. Ал кредит алып қашып кетіп жүргендерді қалай ұстаймыз? Қайдан табамыз? Үйіне звонда. Шешесіне звонда. Бауырына, достарына, қатынына, бәріне звонда. Өйткені ол сендерге ұнайды. Елдің бәрі біздің еговты жұмыс жасамайды деп ойлайды. Ауыл сынымен жасамайды. Жасайды. Да? Қалай жасайды? Ол өте оңай негізі. Тіркеліп көрдің ба? Қалай тіркеледі? Өте оңай негізі. Сертификатыңызды тіркеу үшін бірінші толық аты жөніңізді жазасыз. Содан кейін телефоныңызға келген кодын тересіз. Содан кейін... Болдың ба? Жоқ, ұмытып қалдым. Өзің тіркеліп көрдің ба? Жоқ, ешқашан. Міне, өзің де ұмытып қалдың. Өз де білмейді, өзге де білмейді. Өзің де өзге де өте алмайтындай болыңдар. Кеска, сендердің мекен жайларыңды неге үйдің тұрғындары білмейді? Өйткені ол құпия, ешкім білмеу керек. Дұрыс, құпияны ешкім ашпаңдар. Үйдің тұрғындарына мусор төгуге ақша алатындарың рас па? Әрине. Ал сол мусорды төкпеді деп акиматқа жаба салатындарың рас па? Рас, әрине. Тамаша, менің адал сарбазым, жауынгерім. Ахрана. Иә. Масксіз кірмейтін болдық па? Кірмейміз масксіз. Температураны тексермейтін болдық па? Тексермейміз. Ашықты тексермейтін болдық па? Ашықсыз өткіземіз. Онда неге адамның қанын ішіп тексерте бересің? Бұл менің жұмысым. Мен адамдардың қанын ішкенін жақсы көрем. Қан ішерлер жасасын! Жаным, сарбазым, адал сарбазым менің. Тамаша, менің сарбаздарым. Осылай халықты қинау керек, қанын ішу керек, нервісін тоздыру керек, керек десең, жылату керек. Тәк, ол үшін біз бірге болу керек біз. Бір-біріңді дос санау керексіздер, жақсы көру керексіздер. Неге басеке? Таңертең әжеміз КСК-ға келгенде сен не істейсің? Бірден банкке жіберем. Банк? Ал сен ше? Не істейсің? Мен әдеттегідей 10 кассаның біреуін ғана жұмыс істетіп, 2 сағаттан кейін барып қабылдап, реквизиттерін соңға жібердім. Тамаша! Сон сен ше, сен не істейсің? Мен зейнеткерлердің құжаттарын тексеріп, банк реквизиттерін тексерем. Тәк! Ал сен, ахрана! Келген әжемізге
Әже маскасыз кіруге болмайды деп айтам. Аха. Маска болмаса дәрханадан барып сатып алып келіңіз деп тағы да жартысыға сол жерде ұстаймын. Аха. Одан кейін жіберем. Қайда? Өзі біледі. Аялдамаға жібересің. Аялдамаға жіберем, иә. Ал аялдама? Ол аялдамада оның үйіне баратын автобус жүрмейді. Иә. Дәл солай. Жандарым, сарбаздарым менің, сарбаз жоныктарым. Осылай бірге болсақ, біз үлкен мақсатқа жетеміз. Себебі біздің мақсатымыз елдің, халықтың қанын ішу. Жиналыңдар, менің сарбаздарым. Біздің мақсатымыз халықтың қанын ішу. Біздің мақсатымыз халықтың жүйкесін шығарту. Біздің мақсатымыз оларға жұмысын бітіртпеу. Дайынсыңдар ма, сарбаздарым? Дайынбыз. Жұмыс басталды. Кеттік. Қан ішеміз. Рахмет. Залда негіз лақтырылғандар бар ма өмірде? Бар ма? Мен осы өмірде таңғалам, негіз лақтыратын арам адамдардың өмірде жаман жолы болғыш болады, байқайсыздар ма? Еще олар ұсталмайды ғо. Ұстап алсаң да кешір тастағын кеп тұрма, бір сүйкімді болып тұрады ғо бір же. Не, не ғой деп ше. Мысал, өткенде жақында ғана мен досым лақтырып кетті да. Сөйтінде мен оны бір жерден ұстап қалдым. Сен нағы өткенде мен лақтырып кетесің деп едім. Қашан? Сен ананы айтасың ба? Оны мен ұмытып кеткем. Сен жаман кекшіл адам екенсің. Жақсы адам ашу шайырыңа кепкенше тез ұмытып кетпейсің ба деп еще мақалдатып қояды ғой. Сөйтіп тағы да бір екі досымыз келіп қалады сол жерге. Мынау нашар адам екен, жаман ұмытпайды екен, бір нәрсе жасасаңдар. Жаман кекшіл екен. Біз өзіміз біреуге бір нәрсе жасасақ тез ұмытып кетеміз ғой дейді. Сосын ол лақтыратындар бар ғой. Оларға қазір жаман болды. Бұрын 141-мен лақтырып единица сұрайтын еді, қазір олар лақтырып сұрай алмай қалды. Сосын мен әбден лақтырғаннан шаршап үйге барсам жеңгем алдынан шықты да, мына мусорды лақтыра салшы деді. Сөйтіп мусорды лақтырып кеп, енді үйге кірейін деп жатсам, не ғой бүгін біздің үйге қонақтар келейін деп жатыр, сен бір досыңның үйіне барып па, қонасың ба қонақтар кеткенше деп. Сол кезде жеңгең лақтырады. Одан қалса инстаграмда бір сөйлесіп жүрген қызыңмен бүгін кездесейік та десең, не ғой ренжімеші, мен бұрын жүріп кеткен жігітім бүгін кешім сұрап келді. Сен неге жақсы боласың деп ол лақтырады. Сөйтіп соңға барып талонмен очередь алып алып, очередьтің жақындап қалған кезде аппарат істемей қалды, живой очередь деп аппарат лақтырады. Отырысқа туған күнге барсаң досың айтады, қазір менде интернет істемей тұр ма, мен саған шыққаннан кейін беремін, мен үшін қоса салшы дейді. Сөйтіп шыққаннан кейін досың лақтырады. Сөйтіп әбден лақтырып келіп, негізі бүгінгі біздің шоуға да мен Бағлан Абдраимов және мен Жұлдызай жеңшем үшеуміз шығып ойнауымыз керек болған. Бірінші Бағлан аға лақтырды. Мен гастролім бар, көкпарым бар, үлгермеймін деді. Сосын Жұлдызай жеңгеммен шығатын болып жатқанбыз. Сөйтіп ол кісіге айтатын, бірге шығайық дедім. Ол кісі айтты, алдыңғы көрініс пен мына көріністің ортасы, мен үлгермеймін, боянамын, өзің шыға берші деп ол лақтырды. Негізі әрқашан бір бірімізді лақтырмай қолдап жүрейік. Не істеп тұрсың хал шулат? Мен саған машинаны шығарып парковкада мен күттім ғой, неғып тұрсың? Ой, әшейін тұрмын, қалай болып жатыр, концерт ұнап жатыр ма деп сұрап жатырмын мен бұл кісілерден. Сен не шаруаң бар? Концерт ұнай ма, бізге ұнамай ма? Мен саған ана үзілістің ортасында барып келейін дедім, үлгермей қаламын қазір. Жүр, кел. Ой, әшейін сұрады ғой, қызық болып жатыр ма деп. Үлгересің, ана жақта әнші деген көп. Бірдеңе айтқан жоқсың ба жер шығып? Жоқ, ештеңе айтқан жоқпын, қалай концерт ұнап жатыр ма? Точно ма? Иә. Неғұнда ана бір кісілер бүйтіп қарап отыр маған, бір бәле болып бір. Қай кісі? Ана бір екі кісі қарап отыр маған, бір түрлі қарап отыр ғой. Жоқ, ол кісінің түрі сондай. Ештеңе айтқан жоқсың ба? Ештеңе айтқан жоқпын, жүрсеңші кеттік болды. Жаның шығарам қазір. Жүріңіз.
Өмірде түрлі мамандықтар бар. Солардың бірі колл-центр қызметшісі. Ол не десеңіз, ол сіздің виртуальный көмекшіңіз. Яғни телефон шалу арқылы сіздің шаруаңызды бітіріп береді. Мен айта алмас едім, ол кісілердің жұмысы оңай деп. Ендіше колл-центр деп оған оқиға тамашалаймыз. Аға, дарға. Дарға, сәлем. Сәлем, қалайсыз, жәке. Қалай. Көңілге қалай? Жақсы, өзіңіз қалай? Үйімізде қонақтар көп деп еді ғой. А, да, иә. Кеп қала. Алло? Саламатсыз ба? Иә, мен есім Жанатбек, сізге қандай көмек көрсете аламын? Айта беріңіз. Ей, амансың ба, шырағым? Анда хабарлассам, мында жібереді. Мында хабарлассам, анда жібереді. Ақыр соңында сендерге хабарласып отырмайын алайын. Ай, мына менің пенсиям түспепті. Соны маған шешіп берсең жақсы болар еді айналайын. Түсінікті апа. Енді өзіңіз жайлы ақпарат бере кетсеңіз. Онда тыңда мені. Мен
мына Ыстыбайдың қызы Қыпшақ бұны айналайын. Тікелей ата-бабамыз Кейкі батыр. Сосын анау Бейбар Сұлтанда біздің атамыз дейді ғой. Білмейім ғой енді рас өтірігін. Жоқ, апа, ондай ақпарат емес қой сізден. Кәдімгідей өзіңіз туралы, аты жөніңіз, құжаттарыңыз деп атырмын ғой. Алло. А. Алло. Алло. Жанатбек. Ай, тыңдап тұрсыңдар ма? Апаны бажылдат, мына мен сөйлеспесем шынур жоқ қой. Я, я, апа. Алло. А, болды, болды. Қанша? Ай, мен мына шөпті байба балқия Ыстыбай қызымын. Пенсиям түспеген деп қой, сол қарашы соны пенсиямды құрғыр. Енді қанша жыл өміріңіз қалды, апа? Ойнап айтам, апа. Ай, не дейсің, шырағым, естімей қалдым. Жоқ, оны естімей қойыңыз, күлетін жерде естімей қалған шығарсыз, күліп қойдық қой. Жоқ, оны естідім ғой. Ана күлген жерінде естімей қалдым. Жоқ, қалжың жазып жатырмын апа, күлсең кәріге күл деген ғой, содан кейін не қылып отқаным ғой. Апа, әй, қарағым, сен мына әзілдеріңмен ұзаққа бармайсың. Біраз жасқа келгің келсе көп сөйлемей, ана шаруаңды шеш шырағым. Болды апа, мына шаруаңызды шешіп қойдым, аты жөніңіз жазып алдым, пенсияңыз түсті, барып шешіп алсаңыз болады. Қой? Иә. Ай, рас па? Рас па? Қазір барып шешіп алсаңыз болады апа. Ай, Азамат екенсің. Ой, айналайын. Бақытты бол, өркенің өссін. Қосағың мен қосағар, қатарының алда бол. Еңбекте алда, оқуда алда бол. Арманыңа жет қарағым. Үлкен рахмет. Бақытты бол, айналайын. Амин, амин апа. Айтқаныңыз келсін. Менімен сөйлесіп болған соң 5 деген бағаны басасаңыз апа. Ай, мен батамды бердім ғой. Болды, сонымен расчет. Жоқ, апа, алло. Жәке неменеге 5 қой, 4 қой дейсіз, бәрібір таныс арқылы кіріп аласыз ғой. Осындай апаларымыз аман болсыншы әйтеуір. Көңіл күйіңді бір көтеріп тастайды ғой дәрігі, иә? Иә. Бүгін көңіл күйіңіз күшті ғой. Не болды? Енеңіз кетті ма? Жоқ, бүгін айлық түсті ғой, айлық түсті ғой. Қыдырам, киім алам, машина алам дәрігі бұйыртса. Айлыққа машина ала аласыз ба не? Ой, Жәке, сізде бар ғой. Адам елуге келгеннен кейін есі кете бастайды екен ғой, Жәке. Сіз білесіз ба, новый мақал шықты ғой. Қандай мақал? Кредиті бардың арманы жоқ, айлығы бардың қалағаны жоқ дейді. Енді қиялдың бәрін бұтшын шығардың ғой енді. Неге бұтшын шығарам? Кім тапса да керемет мақал тауып ойлап тапқан екен. Жақсы айтты. Алло. Алло. Саламатсыз. Саламатсыз ба? Сізге қандай көмек бере алам, айта қойыңыз. Менің қарным ашты. А? Сізге тапсырыс берейін ба? Не істейін? Жоқ. Аха, айта қойыңыз. Қарным ашты. Бізге не үшін хабарласып тұрсыз? Мүмкін менің көмегім тиер, айта беріңіз. Қарныңыз ашса тамақ тапсырыс берейін, тағы не істей алайын? Айтшы, хабарласуға болмай ма не? Енді біздің, кешіріңіз, біздің колл-центрға енді бір жұмысы бас, жұмыс басты, енді бір болады ғой, өзің жұмысы болғаны ең хабарласады. Бізде еркен адамдар хабарласа алмайды. Сосын сіз білесіз ба, сіз қаншама адамның уақытын алып тұрсыз. Бізге хабарласып жатқан адамдар бар. Маған бәрі бір. Сау болыңыз, жақсы. Жоқ, есі тұрсы емес осындайлар. Жұмыс деп отыр екен. Жоқ, жыныма тиіп, жұмысы болса хабарласын. Болмаса не үшін хабарласып, линияны занит қып, Жәкетегі. Жоқ. Ана бар ғой, біз өзгергеннен шаршап кеттік. Басқа адамдар звондаса, алло дей қаламыз да, мынандай жерде бүйтіп қаламыз. Сізде мысалы, үтік келмеген шалбармен келіпсіз да, мына жағыңыз жақсы болса болды. Енді үстелдің астында тұрады ғой. Өткенде маған біреу телефон шалды ғой. Не дейді? Бір келіншек телефон шалды. Ойбай, не дейді ғой, бүйтіп қойды маған. Телефонды көтеріп қойсам, ағыл тегіл, көл көсір боп жылап отыр. Не болды? Шошып кеттім, ойбай, айналайын қарындас, не болды, айтсаңызшы десем айтады. Ана түріктің сериалында ғана Кемал деген біреу бар екен ғой. Сол болып қалды деп жылап отыр анау маған звондап. Байғұс кемпір. Әр кәлләда бір қиял. Алжыған ғой. Әр кәлләда бір қиял де, әр кәлләда. Әр кәлләда бір қиял. Сериал не құрсын, не істерін? Білмеймін мен, бірақ мен ренжімеңіз, бірақ ол жайлы сериал ғой. Мен сізге қандай көмек көрсете аламын десем, ол кісі маған айтады, 500 теңге бересің деп қояды маған. Ертең қайтарам дейді, қарызға бер дейді. Кім айтады? Жаңағы анау, әйелім. Жоқ, біздің колл-центрға есі тұрса адамдар хабарласпайды негізі.
Не айтып кеттің жанатпе, қуасың сен кедеші. Ойнап айтам, қайдағы 500 теңге, 1000 теңге. 1000 теңге сұрады, 1000 теңге. Алло. Алло, саламатсыз ба? Менің есімім Жанатбек. Давай мен Сайрат, мен сізге қандай көмек көрсете аламын, айта беріңіз. Айта алло. Беріңіз. Алло, Жан, не істеп жатсың? Сен қатын, есім дұрыс па? Маған неге осы айына бір рет хабарласасың осы? Ито айлық алған кезде хабарласады, ито жұмыс телефонына. Осы мен телефонымды сақтамағасың ба деймін сені? Мен саған не істеп жатсың дедім ғой. Мен жұмыстамын ғой, не істеуші мен? Жұмыстамын, жұмыстамын. Қалай өлесің, жұмыста не істейді адам? Не ғой жан, бүгін киноға барайықшы. Қайда? Киноға. Ойбай, кинодан басқа шаруа жоқ деп айттың ғой. Кино қайда, кино уақыт жоқ оған. Туу. Тағы қайда барғың келеді? Концертке барайықшы онда, концертке барғым келіп тұр. Барып қайтасың, қазір үйге барамын, өзім концерт қойып беремін саған. Жоқ, сен концертін көргің келмейді. Сен концертің аяғы өмір төркінімде бітетші. Жаным, киноға барайықшы. Жара, фу, жарай, барсақ барайық деп қойшы, адам шаршатпас, барамын. Шын ба? Иә. Шын, шын, шын. Оқыш, мен барғым келмей қалды. Үйде отыра береміз ба? Сен қатын осы өмір түсінбейді кететін шығармысың. Барам деп отырған ғой қазір ғана. Әлде бара саламыз ба? Қатын ерікпеш ба, қазір дайындалып отыр, кешікпе. Мен жұмыстан барам, бірден киноға кетеміз, ұқтың ба? Әлде Жан? Ау. Не болды? Алло. Не болды? Ой, келіншем ғой, киноға барайықшы, киноға барайықшы деп қоймайды. Апармайсың ба киноға? Жоқ, барсақ барайық деп келістім ғой, енді барайық десек бармай ақ қояйын ба дейді. Жоқ, неғып ұрысып жатсыңдар сонда? Жоқ, енді келіседі ғой, міне біресе барам, біресе неғып сондайсыңдар сендер әйелдер, біресе барам деп қаласыңдар, қаз десе бармай қалады. Ой, сен моментінде кейде бір еркектер ұнамай қалады да, бір қылықтар есіне түсіп қалған кезде барамыз ба, бармаймыз ба деген сұрақ қояды. Сол кезде өздеріңнен көріңдер. Апармайсың ба әйеліңді? Маған негізі демалыс керек, дәреге бар ғой. Бір демалы, миым тынышталады. Демал, демал, күлді әйелдердің ортасында отқанша демалмайсың ба? Киноға апарғанда дұрыс бір шетінен. Киноға да барып тұрған дұрыс негізі. Дұрыс, дұрыс. Барып, кішкене ішіндегі шығарып аласың. Ай қыздар, сенде соңғы рет қашан бар? Мыналардың бәрі неге барыпты ғой. Сен бармайсың ба киноға? Күйеуің киноға шақырған жоқ па? Мені әйелім киноға шақырып жатыр. Мен киноға барамын. Бар енді. Барамын. Тағы біреу хабарласып жатыр ғой деймін. Алло? Жанатбек? Жанатбектің өзіне звондамайсыз ба? Айта қойыңыз. Бір әйел звондап тұр тағы да. Мен қатын шығар сол. Жоқ, дауысы басқа, сен қатының ұқсамайды. Ол дауысын өзгерте береді, жынды пара дейсіз қой. Любовницаң жоқ па? Үй қой, қайдағы. Киноға кеттім, мен құрсын қай қайдағын айтпа сен. Жақсы. Әйеліме айнып қалмай тұрған кезде. Осы қыздар сияқты жұмыс істегім келеді, үндемей отырып. Бірінші күн үндемейді ғой, одан кейін екі жылдан кейін сайрайтын болады ғой. Аллармен ұрысып, бұлардың да бір екі рет ниет шығады екен. Киноға кеттім мен, киноға. Бар, бар, бар.
Құрметті көрермендер, Жанар апай, бір сағат жарым зу өте өте шықты. Ой, айтпа, Қайрат, айтпа. Әнімене дегенше шоуымыздың резиденттерін ортаға шақыратын уақытта жетіп қалды. Қайрат, бұлай болсыншы, қызық болсын. Сен бір соларды ерекше бұрын айтылмаған бір оригинальный даусымен шақыршы. Ха, Бурак Ушчевиттің даусымен бе, әлі Митхун Чакрабортидің даусымен ба? Жоқ. Сен бар ғой, ана Жұлдызайдың даусымен шақыршы, мықты болсаң көрейін, баж-баж еткізіп. Олай болса, қалдарыңда! Ойбай, ойбай, тоқтат, тоқтат, көрімен шошты баласы. Құрсын, өзің даусымен шақыра бер. Жарайды. Олай болса, алдарыңызда біздің резидент Жанатбек Байтеков. Мен айтпақшы, өлеңдетіпті шақыра алам. Мысалы. Ойбай, шақыра ал көрек, өлеңдетем дейді. Қарасаң оған рахат, сахнада Гүлбахрам Ахат. Түр! Сөз таппаймын айтуға, науру жүр ғой қысылып. Ал олам болса Жанар апама, аппақ күлдер, аппақ күлдер осынып. Енді... Не, жақтының заряды бітіп қалды ма? Сондай сияқты. Жалғастыр, жалғастыр енді. Олай болса, біздің арулар Дариға Бадықова, Жұлдызай Дүйсенбиева! Және де біздің шоудың президенті Жанар Айжанова! Президентті менің көмекшім Қайрат Әділгерей. Осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, сау болыңыздар! Қайда барыңыздар, бұл біздің жоқ.